Мемлекет кәсіпкерлік қызмет еркіндігіне кепілдік береді. Және оны қорғау мен қолдауды қамтамасыз етеді. Армысыздар, эфирде эксперт бағдарламасы студияда мен Жанар Тайжанова және заңгер Сабыр Түменбаев. Бүгін талқылайтын тақырыпымыз кәсіпкерлердің құқығын қорғау. Студиямызға қош келдіңіз, Сабыр Ашырбайұлы. Бүгінгі тақырыпты жалпы ағымдағы жағдайды талқылаудан бастасақ. Енді қазіргі таңда мына кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау мәселесі әрине назардан қалыс қалмайды деп айтуға болады. Қазіргі таңда кәсіпкерлердің құқықтарын қорғауға байланысты мемлекет тарапынан өте көп көңіл бөлініп, өте көп іс-шаралар жүзеге асырылып жатыр. Соның мәселен бірден бір көрінісі ретінде осы жақында ғана қабылданған 2 жыл болған мына кәсіпкерлік кодекс табылады. Яғни бұл кәсіпкерлік кодекс қазіргі кәсіпкерлердің арасында қалыптасқан бір қалыптасқан термин ретінде, мысалға, кәсіпкерлердің конституциясы немесе ата заңы деп те аталып кетті. Өйткені себебі бұл кодексте кәсіпкерлердің сонау ең бірінші тіркелгеннен, мемлекеттік тіркеуден өткеннен бастап, ары қарай өзінің бизнесін жүзеге асыруға дейінгі барлық іс-шаралардың барлық нормалар осы кодексте тікелей көрініс тапқан. Енді қазіргі таңда мына кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау мәселесі осы қолданыстағы заңдарға сәйкес бірнеше нысандарын атап өтуге болады. Ең алдыңғы нысаны, ең бастапқы нысаны ол әрине, егерде кәсіпкерлер өздерінің құқықтары бұзылды деп танылған жағдайда, ол тікелей сотқа шағым беру арқылы өзінің құқықтарын қорғау мүмкіндігі. Яғни бұл жерде кез келген кәсіпкер өзінің құқығы бұзылды деп есептеген жағдайда талап арыз беру арқылы сотқа жүгініп өзінің құқықтарын қорғай алады. Сонымен қатар қолданыстағы заңдарға сәйкес кәсіпкерлердің құқықтарын қорғаудың тағы да бір нысаны ретінде, мәселен, лауазымды тұлғалардың заңсыз іс-әрекеттеріне немесе мемлекеттік органдардың шығарған заңсыз актілеріне шағым келтіру. Сонымен қатар қазіргі қоғамда кеңінен қолдау тауып келе жатқан институттардың бірі ол медиация институты. Медиация институты енді өздеріңізге мәлім, қазіргі таңда мынау бітімгершілікке келтірудің бірден бір жолы ретінде көп қолданыс тауып келе жатыр. Яғни бұл медиация тәртібі арқылы кәсіпкерлер арнайы кәсіби медиаторға жүгіне отырып, сотқа дейін екі тараптың арасындағы қалыптасқан бір дауды шешу мақсатында осы медиатордың көмегін пайдалана отырып, белгілі бір екі тарапқа да оңтайлы, тиімді, нәтижелі болатындай шешім қабылдау мақсатында осы медиатордың көмегін қолданып, олар өздерінің жаңа құқықтарын қорғау мүмкіншілігі бар. Сонымен қатар, қазіргі кезде бәріңізге мәлім, біздің елімізде реформалар жүргізіліп жатыр, оның ішінде мына кәсіпкерлік нысанында қалыс қалып жатқан жоқ. Жаңадан енген институттардың бірі ол кәсіпкерлердің құқықтарын партисипативтік рәсім арқылы қорғау деп танылады. Бұл әдіс қазіргі таңда жаңадан енген институттардың бірі болып саналады. Бұл партисипативтік әдістің мәнісі мынау, егерде кәсіпкерлер өздерінің құқықтары бұзылған жағдайда сотқа жолданады, сотқа жолданған кезде сот шешім шығарғанға дейін екі кәсіпкер белгілі бір деңгейде жаңағы келісім сөздер жүргізе отырып, сот шешім шығарғанға дейін өздерінің туған дауларын өзара келісіп шешуге мүмкіншілігі бар. Яғни бұның медиациядан немесе басқа да бітімгершілікке келуден негізгі айырмашылық, бұл жерде келісім сөзге судья қатыспайды, тек қана кәсіпкерлердің өкілдері болып табылатын адвокаттар, екі тараптан адвокаттар ғана қатыса отырып, екі тарапқа да оңтайлы болатын шешімді ұсына отырып, осы әдісті қолдану арқылы жаңағы өздерінің құқықтарын қорғау мүмкіншілігі. Сонымен қатар ең қазіргі енді қолды тауып келе жатқан тағы да бір жаңа институттардың бірі ол жаңағы бизнес омбудсмен институты, өзіңіз айтқандай. Яғни заң тілінде айтатын болсақ, бұл Қазақстан кәсіпкерлерінің құқықтарын қорғау жөніндегі уәкіл дейміз. Яғни бұл уәкіл осы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен осы институт құрылып, бұл енді халықаралық тәжірибеден алынған жаңа институттардың бірі.
Бұл омбудсмен институты, бизнес-омбудсмен институты қазіргі таңда оның негізгі функцияларының, бірден бір функцияларының бірі осы Қазақстан кәсіпкерлерінің құқықтарын тікелей қорғау. Енді бұл институттың маңыздылығы сол, яғни бұл бизнес-омбудсмен барлық жағдайда Қазақстан кәсіпкерлерінің құқықтарын қорғау мақсатында олардың әртүрлі өтініштерін, арыздарын қабылдау мақсатында оларға жаңағы олардың негізінде тиісті мемлекеттік органға әртүрлі ұсыныстар жазу арқылы олардың құқықтарын қорғайды. Ал енді бұның бірден бір артықшылығы, егер де мемлекеттік органдардың деңгейінде бұл мәселелер өз шешімін табылмаған жағдайда бизнес омбудсмен тікелей елбасы жаңағы президент, еліміздің президентін тікелей осы мәселені жолдай отырып, өзінің шешімін табуға мүмкіншілік бар. Яғни бұл бірден бір осы кәсіпкерлердің құқықтарын қорғаудағы ең жаңағы негізгі осындай әдістерді атап өтуге болады. Және тағы бір нысан ол өзін-өзін қорғау. Және тағы бір өзін-өзін қорғау. Яғни бұл өзін-өзін қорғау нысаны өзі атап өту қандай, кез келген кәсіпкер ешкімге жүгінбей-ақ заңға қайшы келмейтін іс-әрекеттерді жүзеге асыра отырып, өзінің құқықтарын қорғауды жүзеге асыруға мүмкіншілігі бар. Мынау соңғы жылдары кәсіпкерліктің қарқынды дамуына қарамастан, оның мынау жалпы экономиканың сапалы өсуіне кедергі болып отырған бір проблемалар бар. Солардың ішінде жаңағы сіз атап өткен заңнаманың да толық жетілдірілмегені, иә? Тағы да қандай проблемаларды атауға болады? Енді қазіргі таңда атап өтетін проблемалардың бірі, яғни ол жа өзіңіз айтқандай заңнаманың олқылықтары. Алайда дегенмен де қазіргі кезде осы заңнаманы жетілдіруге байланысты елімізде өте көптеген шаралардың жүзеге асырылып жатқаны белгілі. Оның ішінде мысалға жаңа атап өткен кәсіпкерлік кодексін айтуға болады. Кәсіпкерлік кодексінің жобасы дайындалу кезінде, бұл кәсіпкерлік кодексінің жобасы 3 жылдай дайындалды. Оның жобасы әртүрлі ғалымдардың өкілдерімен, әртүрлі жаңағы тәжірибе жүрген мамандардың өкілдерімен бәрі талқыланып, ұсыныстары барлығы ескеріліп, осы кәсіпкерлік кодексінің қабылданғаны. Бұл елбасының жүз нақты қадам ұлт жоспарына сәйкес, иә, 2016 жылы 1 қаңтарда бастап күшіне енді, иә. Енді бірақ сол кезде де көптеген дегенмен де бұл жоба халықтың, қоғамның талқылауында, қанша талқылауына өткенмен де қабылданғаннан кейін де ол кәсіпкерлік кодексінің бірнеше жаңа кемшіліктері де қазіргі таңда байқалып жатыр. Енді мысалға атап өтетін болсақ, қарапайым ғана мысал, кәсіпкерлік кодексте кәсіпкерліктің субъектісі кімдер болып табылатыны нақты айтылған. Мәселен, кәсіпкерлік кодексті алатын болсақ, ол жерде кәсіпкерлік субъектісі ретінде Қазақстан Республикасының азаматтары, жеке тұлғалар, сонымен қатар коммерциялық заңды тұлғалар деп нақты көрсетілген. Енді бұл жерде дегенмен де даулы мәселе туындайды. Кәсіпкерлікпен айналысатын коммерциялық емес тұлғалар да бар бізде. Олар сонда кәсіпкерліктің субъектісі болып табылмайды ма деген мәселе туындайды. Яғни бұл жерде мәселені айтатын болсақ, соңғы жылдары жаңадан қабылданған заңдардың бірі ретінде, мысалы, өзін өзі реттеу заңы туралы. Өзін өзі реттеу туралы заңда бұл да кәсіпкерлікті әрі қарай қолдау және дамытуға байланысты қабылданған заңдардың бірі. Бұл жерде кәсіпкерлер белгілі бір өндірістің бағытында, белгілі бір бағытта өз қызметін жүзеге асыратын кәсіпкерлер біріге отырып, сол бағытта жаңа өзінің кәсіпкерлігін жүзеге асырып, сол бағытты өзіне жауапкершілік ретінде жаңағы өзіне қабылдап, және сол бағытта қызмет жасаудың белгілі бір стандарттарын өздері қабылдай отырып, сол стандартқа сай өзін өз реттеу арқылы жаңағы өзінің қызметін жүзеге асыру мүмкіндігі. Ал енді сол заңға сүйенетін болсақ, өзін өз реттеуге байланысты құрылатын ұйымдар, олар коммерциялық емес ұйымдар деп нақты көрсетілген. Ал енді кәсіпкерлік кодекске сүйенсек, кәсіпкерліктің субъектісі ретінде тек қана коммерциялық заңды тұлғалар деп көрсетілген. Сонда бұл жерде белгілі бір қарама-қайшылық туындайтыны сөзсіз. Сонда өзін өзі реттеуге байланысты құрылған кәсіпкерлердің одағы, сонда кәсіпкерліктің субъектісі болып табылмайды ма деген мәселе. Яғни бұл жердегі, енді жалпы айтатын болсақ, осы кәсіпкерлердің
құқықтық жағдайын анықтауға байланысты осындай кейбір олқылықтарды көрініс тауып отыр. Бұл заңнамадағы кемшіліктер, иә, оған қоса жаңағы әкімшілік кедергілер де бар. Сосын отандық өнімнің бәсекеге қабілеттілігінің төмен болуы да проблемалардың бірі деп атауға болады, иә. Ал енді осылардың ішінде нақты жаңағы кәсіпкерлердің құқығын қорғау мәселесіне ерекше назар аударуымыз қажет. Экранға назар аударатын болсақ, бізде мынадай мәлімет бар. Кәсіпкерлер, ұлттық кәсіпкерлер палатасының ақпараты бойынша 2013 жылдан 2015 жылға дейін сол кәсіпкерлер палатасына 10 мыңнан астам өтінім түскен екен. Осы мәселе бойынша кәсіпкерлердің құқығын қорғау. Кейін 2016 жылы 7 мыңнан астам өтінім, ал 2017 жылы 5195 өтінім болған екен. Нақты осы күнге дейін сонда 22431 өтінім кәсіпкерлердің құқығын қорғау бойынша болған екен. Осыған қатысты не айта аласыз? Әрине, бұл статистикалық көрсеткішке жүгінсек, қазіргі таңда өткен жылдармен салыстырғанда да мынау түсіп жатқан өтінім арыздардың әлде болса азаймағандығын көруге болады, аңғаруға болады. Әлде де болса түсіп жатыр. Енді біз қазір бұл қазақта айтады ғой, ауырып еміз дегенше ауырмай жол ізде деп, ауырмайтын жол ізде деп, сондықтан да осыған сәйкес мен айтар едім, осындай кәсіпкерлердің құқықтары бұзылып, осындай проблемалар туындауына байланысты осындай шағымдарды азайтуы үшін ең бірінші бұндай проблемалар, бұндай даулардың туындау себебі неде екенін анықтау қажет деп ойлаймын. Сол кезде ғана біз осындай кәсіпкерлердің құқықтарын қорғаудың жаңағы алдын алу шараларын жүзеге асыра отырып осындай арыз шағымдардың азаюына бәлкім біз жол мүмкіндік аша аламыз ба деген ойдамын. Мәселен, енді айтатын болсақ, қазіргі енді сіз айтып отқан көрсеткіштегі мәселен осы шағымдардың көп шағымдар бұл жаңағы кәсіпкерлермен кәсіпкерлердің арасындағы белгілі бір туындаған дауларға байланысты. Иә, бізде мынадай мәлімет бар, тағы да экранға назар аударайық. 2017 жылы қай салада немесе қай бағыттарда осындай шағымдар болған екен, иә? Ең көбі 20% сол жаңағы сіз айтып отырған кәсіпкерлерменен жеке тұлғалардың арасындағы дау. 12% ол мынау жер мәселесіне қатысты, 9% жаңағы айтқан әкімшілік кедергілер және салық жүйесіне қатысты екен. 8% ол мемлекеттік сатып алулар жүйесіне қатысты. Енді осы көрсеткішке сүйенсек, жаңағы осы кәсіпкерлер мен кәсіпкерлердің немесе кәсіпкерлер мен жеке тұлғалардың арасындағы дауларға байланысты жаңа шағымдардың жаңа саны өте көп. Бұның себебі неден деп сұрақ қоятын болсақ, мен айтар едім, ең бірінші бұл себептер мынау кәсіпкерлердің өзінің құқықтарын қорғаудағы мынау заңи бәлкім білімдерінің аз жеткілікті болмауы деп айтар едім. Неге? Мәселен, айтатын болсақ, өткен жылы, мысалға мысалдармен айтайық, өткен жылы 2017 жылы мына Алматы қаласында мына кәсіпкерлер палатасына бірқатар ірі бизнес өкілдеріне шағым түскен болатын. Яғни бұл шағым бойынша осы мысалға жаңағы Магнум супермаркеті, Гринмарт сияқты ірі осында супермаркеттерден шағым түскен. Яғни бұл шағымға байланысты кейбір бір азамат өзінің жаңағы осындай бір кәсіпкерлердің қызметінің сапасын жоғарылататын арнайы бір орталықтың ашылғанын хабарлап, және сол орталықтың өкілі ретінде осындай ірі супермаркеттерді аралай отырып, сол ашылған орталықпен белгілі бір ынтымақтастыққа келісімге келу мәселесін көтерген. Егер де олар бас тартатын болса, басқа органдардың тарапынан оларға жаңағы тексерудің келетіні туралы ескертіп, осындай жаңағы ескертулер жасаған. Әрине, ол ірі супермаркеттер бұндай ұсыныстан бәрі бас тартқан. Нәтижесінде бір-екі апта өтпей сол супермаркеттерге әртүрлі органдар тарапынан тексерістер келе бастаған. Нәтижесінде енді бұл супермаркеттің иелері әрине өздерінің құқықтарын қорғау мақсатында ұлттық палатаға шағымданады, және ұлттық палатаның араласуымен бұл мәселе шешіледі. Нәтижесінде бұл кімнің пайдасына, жаңағы жеке тұлғаның ба? Жоқ,
супермаркеттердің пайдасына шешіледі. Себебі ол жаңа аралап жүрген азаматтың әрекеті заңсыз екен анықталады. Ол азаматтың осы шағым түскеннен кейін бір апта бұрын ол орталықтан жұмыстан шығып кеткені белгілі болады. Сонымен қатар жаңағы тексеріске келген органдар сол азаматтың жазған арызы негізінде тексеруге келгенін олар жаңа өздеріне сүйеп өтіп өздерін ақтап шығады. Ал заң жүзінде әрине кез келген мемлекеттік орган тек арыз негіз, яғни кейбір азаматтардан арыз түскенде ғана олар тексеріске шыға алады. Сондықтан да осындай жағдайларда мәселен жаңағы кәсіпкерлер өздерінің құқықтарын қорғай алды. Ал енді бұл ірі жаңағы бизнес өкілдеріне қатысты әрине бұл құқықтарын қорғау мәселесі өте жеңіл деп ойлаймын, өйткені олардың ірі бизнес шағын және орта бизнеске қарағанда ма? Шағын және орта бизнеске қарағанда олардың жағдайлары жеңіл. Ал енді шағын және орта бизнес өкілдерінің жағдайлары қалай болмақ, өйткені олардың мысалға енді бастап келе жатқан бизнес өкілдері бар. Олардың мысалға егер де заңи білімі жоқ болғандықтан кейін әрине олар жаңа заңгердің көмегіне жүгіне алады, бірақ олар әрине ақша тұрады. Және де жақсы маман заңгерлердің еңбегі қазіргі таңда өте қымбат тұрады. Осындай жағдайда мысалға егер де осындай азаматтар шағын және орта бизнес өкілдеріне барған жағдайда олардың іс-әрекеті қалай болатын еді? Мүмкін олар сол осындай жаңағы алаяқтыққа ұрынып қалып, мысалға өздерінің құқықтарын қорғау мүмкіншін айырылатын еді. Міне, меніңше осы болып жатқан көп шағымдардың мәселесі осы шағын және әсіресе шағын және орта бизнесте жүрген өкілдердің осындай. Сабыр Ашырбайұлы, сіз мынау нақты проблемаларды жаңа атадыңыз, енді солардың шешу жолдарына тоқталсақ, жалпы шетелдік тәжірибе не дейді? Халықаралық мәселелерге сүйене отырып жауап берсеңіз. Енді қазіргі таңда халықаралық тәжірибеге жаңа біз айттық, кез келген реформа әрине біз халықаралық тәжірибені басшылыққа ала отырып, негізге ала отырып реформа жасаймыз. Жаңа біз айтып кеттік, енді мемлекет тарапынан бұл кәсіпкерлердің құқықтарын қорғауға байланысты халықаралық деңгейден алынған, халықаралық тәжірибеден алынған әртүрлі жаңағы институттар енгізіліп жатыр. Жаңағы бизнес омбудсмен институты, партисипативтік рәсімдедік. Сол сияқты енді мен де өзімнің бір ұсынысым ретінде осы проблемаларды бір шешудің жолы ретінде мен енді мынандай ұсыныс айтар едім. Қазіргі таңда мысалға кәсіпкерлердің құқықтарын қорғаудың бір институты ретінде бізде ұлттық кәсіпкерлер палатасы қызмет ететіні ол белгілі. Енді сол ұлттық кәсіпкерлер палатасы ол жыл сайын өзінің жаңағы мүшесі болып табылатын әрбір кәсіпкерден белгілі бір жарнаны жинап отырады. Ендігі мәселе қазір енді ұлттық палата әрине ол қызмет жасап жатырған жоқ деп айтуға болмайды. Әрине ол да кәсіпкерлердің құқықтарын қолдау мақсатында бірнеше қызмет жүзеге асып жатыр. Оның негізгі функционалдарының бірі сол. Функциясы, енді жаңағы мен айтар едім, әсіресе мына шағын және орта бизнес өкілдеріне сонымен қатар өзінің бизнесін енді ашып, енді аяқтанып келе жатқан бизнес өкілдеріне мынау әсіресе заң жағынан білім беру, олардың құқықтарын құқықтық қорғау мақсатында жаңағы заңи жағынан біліктілігін арттыру, әртүрлі курстарын жаңағы өткізсе. Оны кім ұйымдастыру керек деп ойлайсыз? Оны менің ойымша ұлттық кәсіпкерлердің ұлттық палатасы өз жағынан ұйымдастыру керек. Өйткені енді бірақ олар ұйымдастырмайды емес, бар. Бар, енді бар, бірақ та енді қазір енді қарап отырсаңыз, олар ұйымдастырып жатыр, бірақ олардың ұйымдастырып жатқан қайта даярлау курстары бар, олардың барлығы бір қандай да бір мамандық иесін дайындауға бағытталған. Мысалға тігінші немесе жаңағы. Ал сіз нақты бизнесті бастау жағынан, иә? Нақты бизнесті бастау кезінде және заңнамалық тұрғыда? Заңнамалық тұрғыда заңи білім беру. Заңи білім беру. Яғни бизнесті ашқан кезде неден бастау керек? Өйткені бұның барлығы сөз жоқ, заң жүзінде барлығы реттелген. Сондықтан да бір жағынан біз енді ұмытпауымыз керек, ол құқық бар жерде міндет бар, ал міндет бар жерде жауапкершілік бар. Сондықтан да әрбір азамат бизнес бастаған кезде ол әрине ол әрбір азаматқа құқық берілген. Яғни бұл құқықты жүзеге асырғанда әрине ода міндеттер пайда болады. Тиісінше міндеттер жүзеге асырмағанда жауапкершілік пайда болады. Ал міндеттер жүзеге асырмау кезінде ол тек өзінің ғана құқықтары емес, сонымен қатар басқа да кәсіпкерлердің құқықтарының бұзылуына жол беруі мүмкін. Сондықтан да менің ойымша оқытуға назарды аудару керек. Оқытуға назар аударсақ және де осыны заң жүзінде
міндеттеп, мысалға, бекітсе, мысалға, ұлттық кәсіпкерлер палатасына функциясы, бір функциясы. Түсінікті. Ал енді нақты мемлекет тарапынан қандай шараларды қолға алу керек деп ойлайсыз? Қолдау дегеніміз, қорғау дегеніміз ол жаңағы тексерістерді азайту, я тіркеу мәселесін жеңілдету ма, әлде жалпы мемлекет тарапынан осы салада қандай жұмыстар атқарылу керек? Я мемлекет тарапынан енді жаңа айтып өттік, шаралардың атқарылып отқан шаралардың саны аз емес. Әлде де болса енді айтар едім, мына әкімшілік кедергілерді әлде де болса жою керектігі. Енді қазір үкіметтің, мемлекеттің бастап алға қойып отырған басты мақсаттарының бірі ол бір терезе бойынша кәсіпкерлердің барлығына қызмет көрсету. Мысалға қарапайым белгілі бір қызметпен айналысу үшін кәсіпкерлерге мысалға лицензия, рұқсат қағазын алу қажеттілігі туындайды. Оның қазір енді барынша мемлекет тарапынан бұл рұқсат қағазын алу жүйесі жеңілдетіліп жатыр, бірақ әлде де болса кейбір кедергілердің туындап жатқаны ол сөзсіз. Сондықтан да бәлкім бұлардың барлығы енді уақыт келе өз орнын табады деп ойлаймын. Қазақта бекер айтпайды, көш жүре түзіледі деп. Сондықтан да бәлкім уақыт өте бұның барлығы қолға алынады деп ойлаймын. Халықаралық деңгейдегі рейтинг, Doing Business рейтингіне қарайтын болсақ, бізде қазір экранға беріледі. Бұл ақпарат осыған қатысты көрсеткіштер жаман емес соңғы кездері. Иә, дұрыс айтасыз. Енді өткен жылдармен салыстырсақ, мәселен 2016-2017 жылдармен салыстырсақ, Қазақстан енді бұл Doing Business рейтингінде 70-ші орыннан 41-ші орынға, 41-ші орыннан 35-ші орынға дейін түскен болатын. Енді қазіргі таңда бұл Doing Business әр мемлекеттің жаңа ірі қаласын ала отырып, соның жаңағы рейтингіне қарай отырып, мемлекетке баға береді. Сондықтан бұл жерде әрине Алматы қаласы алынып отырғаннан кейін, бұл жерде жаңағы Алматы қаласының климаттық жағдайы бизнесмендерге, инвесторларға климаттық жағдайының оңтайлығына қарай әрине қазіргі таңда 35-ші орынға түсіп отыр. Әрине бұл жаман көрсеткіш емес. Ал енді мынау қолданыстағы заңдар туралы көп айттық, иә. Заң кәсіпкерлердің құқықтарын толық қорғай ала ма? Сіздің жеке пікіріңіз. Және оны егер жоқ деп жауап берсеңіз, заман талабына сай ету үшін не ұсынасыз? Меніңше, қазіргі таңда қолданыстағы заңдар 100% қорғамаса да, енді кәсіпкерлердің құқықтарын жеткілікті негізде қорғай алады деп есептеймін. Өйткені соңғы кезде жүргізіп жатқан реформалардың барлығы оған куә. Және де бұл жерде бір айтып кететін нәрсе, әрине бұл кәсіпкерлердің құқықтарын қорғауды әрине мемлекет тарапынан әрдайым қолдау көрсетілуі тиіс. Мынау Ресей Федерациясының президенті Владимир Путиннің айтқан бір жақсы сөзі бар. Мемлекеттік билік тарапынан қолдау таппаған заң ол әлсіз, заңмен шектелмеген билік ол өте қауіпті дейді. Сондықтан да қалай дегенмен де барлық қолдау да барлық жаңағы қамқоршылық та бұл заң жүзінде мемлекет тарапынан жүзеге асырылуы тиіс. Сонда ғана тиісті қабылданған заң да егер мемлекет тарапынан қолдау тапса, ол тек қана қабылданғаннан кейін қабылданған күйінде қалып қоймайды. Ол ары қарай қолданылып, қоғам жүзеге асырылып, қоғамға сіңуі тиіс. Ал бізде қазір көптеген заңдар бар, қабылданады, бірақ ары қарай оның қоғамдағы қолданылуы ол өте жаңағы белсенді болмайды. Енді бір-екі ұсынысыңызды беріп кетсеңіз сұхбатымыздың соңында. Заман талабына сай қылу керек заңнаманы. Иә, заман талабына сай қылу керек. Кәсіпкерлердің үлесін өсіруіміз қажет қой. Әрине өсіру қажет. Кәсіпкерлердің, өйткені кәсіпкерлік бизнес бұл еліміздің экономикасының бір тірегі, еліміздің экономикасын дамытудың бірден бір тірегі болғандықтан кейін оларға қолдау көрсету мақсатында олардың санын да көбейту керек, пайызын да көбейту керек. Енді осы жерде бір статистикалық көрсеткішке тоқталып кетейік. Қазіргі таңда 2018 жылдың 1 наурызындағы жағдайға сүйенетін болса, қазіргі таңда Қазақстанда орта және шағын бизнестің өкілдерін алатын болсақ, Қазақстан бойынша 1,162,000 бизнес өкілдері тіркелген екен. Ал Алматы қаласы бойынша 172,000. Бұл көрсеткіш жылдан жылға өсіп келе жатыр. Бұл әрине мемлекет тарапынан жасалынған осындай іс-шаралардың нәтижесінде халықтың түсініп
осы бизнеске барып жатқандығын бірден-бір дәлел ретінде деп айтар едім. Жақсы, рахмет әңгімеңізге. Осындай жағымды көрсеткішпен сұхбатымызды аяқтаймыз. Бізде қонақта болған заңгер Сабыр Түменбаев. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.